сәлеметсіңдер ме? Қазақ сабағын бастаймыз. 128-ші сабақ. Сабағымыздың тақырыбы ұлттық болашағы ана тілінде одағай сөздер. Сабақ мақсаты белгілі бір тақырыпта сөйлеген кезде сөйлеу мәдениетін сақтаймын, одағай сөздерді сөйлеу мен сөйлеуде қолданамын. 40-ші жаттығу өлеңді дауыс екпіні мен аралығын сақтап оқы, қарамен жазылған сөздердің мәнін бет-бейне қимыл арқылы көрсет. Асау тайым бермеді бой, ашу мені кернеді ғой. Ой, тарғыл жылан шақпады шақ. Табанға сап, таптадым ақ. Ах, шыбық алып, ешкі қуып, шаршадым мен кешке жуық. Ух, ренжітер бұл да ағайды. Оқымадым, одағайды. Қап. Қарамен жазылған сөздердің мағынасын тыныс белгісіне назар аударыңыздар. Ой, ах, ух, қап. Одағайлар әртүрлі көңіл күйді ғана білдіріп тұр. Ереже сөйлеушінің сөйлемде айтылған ойға қатысты әр алуан көңіл күйін білдіретін сөздер одағай сөздер деп аталады. Одағайлар сөйлемдегі басқа сөздермен байланысқа түспейді, сөйлем мүшесі бола алмайды. Бәрекелді өнерлі бала екен ойпырмай қауіп алған жоқ па? 41-ші жаттығу берілген тақырыптардың бірін таңдап алып диалогқа түс. Сөйлеу мәдениетін сақта. Ана тілі арынғу, ана тіліңді құрметте. Бір тақырыпты таңдап алып біз диалог құрастырамыз. Айбек, сен өз ана тілін жақсы білесің бе? Әрине, ол менің бабаларымның тілі емес пе? Өз ана тілін білмеген адам өзім де білмейтін адам деп ойлаймын. Дұрыс айтасың, егер ана тілін білсең, өз салт-дәстүрің мен тарихыңды да толық біле алмайсың. Онымен қоса ұрпағыңды да өз тілімен айырасың деп ойлаймын. Мен әрбір қазақ қазақпен қазақша сөйлесін деген қағиданы берік ұстанамын. Жақсы қағида екен, мен де осыны ұстанатын боламын. 42-ші жаттығу берілген одағайларды қатыстырып сөйлем құрап жаз. А, шіркін, әттең, ойпырай сөздерін құрастырып, біз сөйлем құрастырамыз. А, шіркін, мына табиғаттың әдемі сынай. Әттең, кешікпей келгенде жүздесіп қалар едім. Ойпырай, қашан келіп қалдың? 43-ші жаттығу сөйлемдерді одағай сөзі бар сөйлемге айналдырып жаз. Алақай, елі басымен кездесеміз. Бәрекелді, аға мұныңыз жақсы ақыл болды. Қап, қарағым-ай. Білмейді екенсің ғой. Алақай, ағылшынша еркін сөйлесемін. 44-ші жаттығу, жаңылпашты оқып жатқа айт. Дәптерім дәптерақ еді, жоғалтқан қап дерақ еді. Қажетке көп жарап еді, әлі де көп жирақ еді. Одағай сөздеп, қарамен жазған сөздерді салыстыр, қайсысы сынысын, қайсысы шылау екен дәлі де. Одағай сөздер қап, дәптерақ, шылау, ақ еді, сын есім. Шығармашылық үзіліс 45-ші жаттығу. Ребусты шешуіндегі сөзді жылаулармен салыстырып, бір-бірінен айырмашылығын айт. Ребустың жауабы алақай. 46-ші жаттығу ұлттың болашағы ана тілінде деген тақырыпта сөйлеуге дайындал. Ол үшін тақырып бойынша дерек көздерінен мәлімет жина, сөйлейтін сөзінің жоспарын құр, қолданылатын мақал мәтелді анықта. Ойын дәлелдеу үшін мысал ізде, айтар ұсынысыңды тұжырымда сөйлеу барысында нау дауыс екпінінің ырғағын сақта, қамын шарамен одаға сөздерді қолдан. Тіл әрбір ұлтты басқадан ерекшелейтін бірден бір белгі. Тілі жоқ ұлт болмайды. Тілі жоғалса, ол ұлттың өзі де жоғалады. Ол бізге ата бабаларымыздан мирас болып қалған. Тіл арқылы өткен тарихымызды, салт дәстүрлерімізді, бай ауыз әдебиетімізді сақтап өз ұрпағымызға қалдырамыз. Әлемде тілдердің саны өте көп. Кейбір тілдер мүлде қолданыстан шығып қалған. Ол тілде сөйлейтін адамдар жоқ. Міне, біздің тіліміздің осындай жағдайға түспеуіне әрқайсымыз өз қосуымыз керек. Қазақ қазақпен қазақша сөйлесін деген қағиданы ойымызға берік сақтап, әркім өзімізден бастауымыз керек. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.